соңғы тәулікте ел бойынша 1169 адам коронавирус жұқтырған ең көп дерек ел ордада тіркеліп отыр бұл көрсеткіш күннен күнге артып келеді дәрігерлер қауіпсіздік шараларын сақтауды еске салат ал жалпы елімізде бұл індеттен 1227 азамат сауығып шықты барлығы 1 миллион 300 жүз мыңнан астам отандасымыз ауыруды жеңген бұл ретте 1 миллион 200 000 қазақстандық Файзер вакцинасын салдырғанын атап өткен жөн аралық комиссияның дерегінше америкалық екпені жаппай салдырып жатқандардың дені жас өспірімдер.